Өтіріктен үйлеріне барып, өтіріктен емдеп, бөпелерін ұрлап кетем. Ха-ха-ха! Соңына шейін көріңіздер. Ай, мам, басым ауырып жатыр. Басым ауырып жатыр? Иә. Кән кеш көрейін басыңды. Жата ғой мына жерге, жата ғой. Жан. Басың ауырып отыр ма? Иә. Ыстығын тексертеміз ба? А? Жан, не жедің жаңа сен? Жан десе, юпи жеген сонша. Юпи жедің ба? Иә, мама. Қытайдың заттарын жеме дедім ғой саған. Папа маған тимеді, соны алдым. Айттым ғой мен саған қытайдың заттарын алма деп. Шоколад алмайсың ба? Шоколад. Пайдалы нәрсе алмайсың ба? Мен бұны алдым ғой, не алдым, айтып аласың. Жаным, қатты ауыратын боласың. Жаным. Қазір Балауса әпшені шақырамыз. Балауса, телефонды әкелші, скорый шақырайық. Мама, мен ішім ауырып жатыр. Сенің де ішің ауырып отыр ма? Не болды барлықтарыңа? Мама, докторға звондаймын ба? Не барлықтарыңа не болып қалды аяқ астынан? Мама, ішіміз айтып алғанбыз ғой, мен ақсам, мама, папа бегір ақсаға, содан кейін басын алып қалған соң. Не алдыңдар? Айтау. Ләтау? Иә. Қашан алдыңдар? Жанде ас. Қатты ауырып жатыр. Звондаймын ба? Скорый шақыршы. Ай, ішім. Алло, саламатсыз ба? Нақты бізде қыздарымыз ауырып жатыр еді, келе аласыз ба? Ай, Келе аласыз ба? Жаман қатты ауырып жатыр. Жан, қатты ауырып отырсың ба? Қазір барамын деп жатырмын. Жан, далада да көп ойнап қойдың ғой сен. Жаңа кір дедің ғой саған. Салқын тиіп қалды ма? Иә. Жаным. Қазір дәрігер келеді. Мама, қорқам. А? Қорқам. Неге қорқасың? Жазыласың қайтаға, дәрігер деген жақсы болады. Мама, ішім ауырып жатыр, қатты тез. Мама, отыр қайтады. Бәрін жедіңдер ма сол юпиді, ләтауды, бәрін жедіңдер ма? Иә, еще далада футболмен жүрдік. Мынаған қара, мына бұзықты. Мама, ипі жедік жатыр, ипи. Ипи. Укол салмайды, қайта дәрігер деген сені емдейді. Саламатсыздар ма? Ой, кеп қойыпты ғой уже. Қазір ғана шақырған едік қой. Кім ауырып жатыр кәні? Саламатсыз ба? Амандаспайсыз ба сіз? Ашулысыз ғой. Қой. Мына қызымыз ауырып жатыр. Жаңа юпи іштім дейді. Соны ауырып жатыр енді. Қай жері ауырып жатыр енді? Ләтау жепті. Қай жері ауырып жатыр кәні? Мама, масы жүріп Тұрған қой. Дәрігер қой саған мына. Ей, ұрыспа, дәрігерге ұрысуға болмайды. Басың үсіп. Сен ауырып жатыр едің ғой, сүтін ішіп тастай. Мына ғой маған ысып жатқан. Мынаны ішеді, мынаны ішеді. Осыны ма? Күніге ішеді, күніге. Неге ол пайдалы ол? Басын ауырған қойдыртады. Қойдырта ма? Иә. Уколыңыз бар ма? Укол салып беріңізші. Иә, бар. Мама, қорқам. Қорықпа сен. Емдейді қайта дәрігер. Мама қайтадан қайтады ма? Мама, бізге Қайтпай. Қайтпайды. Осы жақта отырам. Ұрысқақ екен, иә? Кәні, әкел. Мама, қорқам. Ей! Ойбай, не деген ұрысқақ доктор мынау? Мама злой доктор ғой. Адамды шаршатып жүріңдер ғой. Не, ертерек шақырасыңдар, бір күн демалған жоқпыз ғой біз. Енді сіздің жұмысыңыз ғой бұл, ауырып жатқандарды емдеу сіздің жұмысыңыз. Жаным, жылама қызым. Ұрыспай емдесеңізші. Қатал дәрігер. Мама, Мынаны ішемін болды. Ба? Істеймін. Азанда ішесің. Сіз бірден дәрі бере бересіз ба не? Иә. Көрмейсіз ба бірінші қай жерің ауырып жатыр деп ұстап, Істеймін дәріні. температурасын өлшеп көрмейсіз ба бірінші? Мынаның ыстығы шығып тұр ғой, қарамайсыңдар ма? Дымы да жоқ қой. Сол қытайдың заттарын жеген ғой, сол пайдасыз заттар жеген, содан көтерілген ғой. Басымды қатырдыңдар ғой. Мен тамақ жемеймін. Тағы салайын ба укол? Ja. Маған не салдың? Уколың қайда укол? Сіз де ауырып жатсыз ба? Жоқ, мен ауырып жатқан жоқпын. Укол салып жіберейін. Қойыңызшы, мен ауырып жатқан жоқпын. Мынаны дәріні күніге ішіп тұрасың. Іспеймін, кім мынаның мамасы? Мен ғой мен. Мынаны азанда Күнде ішеді. Беріп тұрыңыз аға. Күнде бір рет іше ма? Иә, бір рет ішеді, бір рет. Жарайды. Сөйтіп? Сосын мынаны айттым ғой, мынаны ішеді. Не ол мынаны, мынаны демей, жөндеп айтсаңызшы, доктор. Ананың басын қойдырады. Түсіндіріп айттым ғой. Мама, мен бір мынаны ішке. Ішкенсің ба? Жан. Тағы кім ауырып жатыр? Ой, мына қопал доктор екен таза. Мынау ғой мені қызымызды лақтырып жіберген. Мама, мынау жеген жоқ. Мама, мынау жеген жоқ. Мен де жедім. Мен айтаумен ше, үйге істім. Тағы сап жіберейін қолымнан. Кім ауырып жатыр? Мен. Мама, саған Саламат, маған салат. Ай, қай жеріме салат? Бірінші осы кішкентай қызды емдеңізші, бірінші осы кішкентай қызды емдеңіз. Иә, соны емдеңіз. Дәрі беріңіз, дәрі. Басым шығып тұр. Үйлеріңізде дәрі жоқ па, бермейсіздер ма? Сізді күтіп отырық қой, біз білмедік қай жері ауырып жатқанын. Топ, осы доктор шақырасыздар ғой. Тексермейсіз ба сіз өзіңіз, біз қай жағы ауырып жатқанын білмей. Ойбай, маған ақыл үйретпе. Басымды қатырып тұрсыңдар онсыз да. Мама, мынау жеген жоқ, мен ғана жедім, бәрін айтамын. Бәрін сен жедің ба? Жемей қоймайсың, мен бұдан кейін алмай енді. Мама, мен ыстығынан қорқам. Жа, уколын салып жіберсеңізші. Тағы ма? Иә. Қай жерін ауырып жатыр, қай жеріне салайын тағы? Артқа қара. Артқа қара. Артқа қара. Ей, жылама. Сен басында қатырып тұрсыңдар. Не, укол шақыра бересіңдер, а? Не, доктор шақыра бересіңдер. Любой бала қорғануы уколдан. Дұрыс қой енді, біз білмейміз ғой. Сіз тексеріп, одан кейін біз тыңдауымыз керек қой сізді. Уколдан қорқатын адам жоқ қой бұл әлемде. Е, маған ақыл үйретпе, саған да укол саламын қазір. Әпке, аузыңа салайын ба? Атымыздан еттіп жүрмін. Кәсі ауа жұтамыз құдада. Ауа жұтасың ба? Жарайды, алып шығамын ауа жұтуға. Кел. Бір аш, бір аш. Жайсаңыз, жайырақ салсаңызшы. Жылама, қызым, жылама. Болды, жазыласың енді, қызым, жылама. Қатты ғой. Мама, су әкеп бер санан жұмсап. Ой, қызым жазылған сияқты, ә? Жазылды ма? Басын қойды ма? Жоқ, қойған жоқ. Енді кете берейін мен. Емдеп қойдым ғой бәрін. Кетеміз, кетеміз, жазылған жоқ. Енді кім бәрі? Кім қалды енді? Кеткен жоқ, апа. Мына үлкен қыздарым да ауырып жатыр, ішім ауырып жатыр деп жатыр. Таң. Іші. Таң. Ішім салып қойшы. Ей, көреміз ғой біз адамбыз ғой. Мам, басым Е, мынау температурасы да іші де жаман ауырады. Папа, жұмыстан келе бәле мынау мен деген ауыр бас па? Сен папаға айтам кейде. Ішін ауырады осының, ішесін ұқтың ба? А сіз тастасау. Қай жеріне саласың? Ой. Ол жерден укол салмайды ғой. Ей, Жаман қатты саласыз ғой, жай салсаңызшы. Папаға айтам, папа келді жұмыстан. Папаны атам ұсқайын кел, дәдемеген әкеме жүк. Е, Қой, қызым, бұзық болма. е, мен сумкам, е, мен сумкам. Ей, мен сабақ оқимын қазір. Әлі үст қоя ғой. Редко болды. Енді ауырған адамдар бар ма, емдеп тастайық па? Басын беремін десеңізші, бас ауруға ешкім берген жоқ. Әбден жай. Бас Ой, өзім ішемін ба, берсеңізші. Ішімде жоқ қой мынау. А, міне. Бар екен. Мынаны іш. Ішесің. Ішме. Істеймін одан. Дұрыс па? Жазылды ма енді? Әпке, мен де жазылған жоқпын. Нормально қазір іші жаман көзқарастан қарамай. Біз адамбыз, сіз шақырдық біз қанша ақшаға. Қанша теңге төледің? А? 50 теңге төледім ғой. А, төлеген жоқсың, и то. Маған Маған дәрі беріңізші, жаман. Тісімде ауырып отыр. Күнден ішпеймін, мынаны ішме. Ішесің мынаны. Азанда күнде ішесің. Мама мынау жеген жоқ, мен ғана жедім. Мама. Енді тағы аяғың ауырып бастады ма? А? Мама маған у берген сияқты басым ауырып жатыр. Қандай у? Не бердіңіз? Көрсетіңіз. Көрсетіңіз, не бердіңіз? Ай басым. Мынаны бердім мен үшін. Уды айтпаңыз, ана у ішіндегі. Мен сонда сонша ауырып Кешір, кешірші. Әпсе мынау ұйықтатып. У беріп жібердім. Дұрыстап бермейсіз ба, қарамайсыз ба? Мама. Мен бәле жеп тұр едім. Ойбай. Мама, мынаған да берді ғой ол. Екеуі де талып қалды ма? Мам, Үйдің есіктерін ашыңдар, қайтайын. Кетпейсің. болмайды. Кет, жібер. Кетпейсіз, қыздарымды тексертемін. Полиция қайда, мама? Телефон. Жіберіңдер мені. Қайтпайсыз. Жібер мені. Қыздарымды емдейсіз бірінші, қайтпайсыз. Енді мені қайтармайсыңдар ма? Онда Бұл сіздерге пранк. Біз анау өздерінің қандай дәрісі бар екенін білмей ма? Бұл Алдап пранк отырсыңдар ма? болды. Не, мен қорқып кеттім ғой сендерді. Шынымен бірдеңе болып қалды ма деп. Мен де қорқып кеттім ғой. Енді қорқытқымыз келді. Өзіңіздің қандай дәрі бергеніңізді білмейсіз ба? Білем. Оның үшін Үйреніп алғам кішкентай кезімнен бастап. Мама, мен басым шын ауырды. Қайтармайсыңдар ма енді мені? Қайтарамыз. Болды. Бұдан кейін сізді шақырмаймыз енді. Не деген ұрысқақ дәрігер екенсіз. Ақшамызды бермейміз. Бұдан кейін сізді шақырмаймыз. Ақша, мәни, мәни, берме. Ақшамызды бермейміз. Менің істегенім бар, менің. Ақшамызды бермейміз. Мен Дымда тырысқаным істеген жоқсыз бар. ғой, дымда істеген жоқсыз ғой. Дәрі Дымда білмейді бердім. екенсіз ғой. Ана қыздың дәрісін бердім, мынаның дәрісін бердім, укол салдым. Ол еңбек емес па? Мама, шынымды айтайын, мен әлі емделген жоқ, мынау өтірік. Мынау соттату керек. Деп пішту, кетші бар. Шын нәрсе. Мен кеттім, қайттым, пока. Ақша бермегендер үшін мен оларға көрсетемін, балаларын ұрлап кетеді. Ха, ха. Мансұр қайда кетіп қалды, Мансұр? Еш таман таппадым. Жүреді ғой, жаңа ойнап жүреді ғой. Мама, шынымды айтамын, ешқандай тамда жоқ. Мама, Мансұр. Зудукты әкетсең шығар. Кім? Зудукты. Ай, Неге? Зудукты әкеткен мен камерадан көргем жәнде. Мама, злой доктор жөнінде ше. Бізді сол Мансұрдың қасында жүрген. Содан кейін мен басқа тамға кетіп қалдым да ше. Кетіп бара жатқан кезде Мансұр соның қасында жүрген. Жүріңдер онда, іздейік. Мансұр.